Сәлем достар, менің арныма қош келдіңіздер. Бүгін нағыз адам деген мәтінді оқып сендерге түсіндіретін боламын. Аптап қуаң даладағы жалғыз үйдің қасында құдық бар. Бұл үйде атасы мен немересі тұрады. Құдық басындағы ұзын арқанға шелек байланған. Жолаушылар мен әрі-бері өткен адамдар құдыққа бұрылып су ішеді, атайға алғыстарын жаудырады. Әлгі байлаулы арқан үзіліп шелек терең құдық түбінде қалып қойды. Атайдың одан басқа шелегі жоқ еді. Су тартып ішуге ыдыс табылмады. Келесі күні таңертең атайдың үйіне бір арбалы шаруа келді. Арбадағы сабанның астында шелегі көрініп жатыр екен. Жолаушы құдыққа көз жіберіп, атай мен немересіне бір қарады да атына қамшы басып әрі қарай жүріп кетті. «Бұл не қылған адам?» деп сұрады немересі атасынан. «Бұл адам емес», деді атасы. Түске табан атайдың үйі тұсынан екінші жолаушы өтіп бара жатты. Ол арбасындағы сабанның астынан шелегін алып арқанға байлады да құдықтан су тартты. Өзі қанғанша ішіп, атай мен немересінің де шөлін қандырды. Қалған суды құрғақ құмға төге салды да шелегін қайтадан сабан арасына салып жүріп кетті. «Бұл не қылған адам?» деп сұрады немересі атасынан. «Бұны да әлі адам деуге болмайды», деді атасы. Кешке қарай атай үйінің маңына тағы бір кісі тоқтады. Ол арбасына шелегін алып арқанға байлады, су тартып сусынын қандырды. Содан соң алғысын айтып жүріп кетті. Ал шелегі құдық басында арқанға байланған қалпында қала берді. «Бұл қандай адам?» деп сұрады немересі. «Міне, бұл нағыз адамның өзі», деп жауап берді атасы. Осымен нағыз адам деген мәтінімізді оқып болдық. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, мені қолдап, қоңыраушаны басып, мені қолдап кетіңіздер. Аман сау болыңыздар.